өткен жылы түгендеу жұмыстары алты ауданда 2,6 миллион гектар жеріне жүргізілді. Ағымдағы жылы 5 ауданның 2,6 миллион гектар жеріне аталған жұмыстары жүргізу республикалық бюджеттен 59 миллион теңге қарастырылды. Түгендеу жұмыстары барысында 94 мың гектар пайдаланбай жатқан жерлер анықталды. Оның 19-да 4 мыңы ауыл шаруашылық айналымға енгізілді. Сондай-ақ мемлекеттік меншікке 7-де 3 мың гектар қайтарылды, қалған жерлер бойынша бір түрде басқа түрге аудару жұмыстары жүргізілуде. Суғару жүйелерінің техникалық жағдайын тексеру нәтижесінде 53 мың гектар жердегі жүйелері қалыпты екендігі анықталды. 72 мың гектарды қайта жаңғыртуды, 7-6 мың гектарды қалпына келтіруді қажет ететін анықталды. 2012 жылы облыстық бюджеттен 1,4 миллиард теңге қаражат бөлініп, 3 су қоймасы, 4 гидротехникалық құрылым күрделі жөндеуден 138,3 шақырым болатын 11 канал тазарту өтті. Ағымдағы жылы аталған жұмыстары 1 миллиард теңгеден астам қаражат қарастырылған. Шалғайдағы жайылым жердегі 2000 суландыру жүйелерін 37% қайта жаңғыртуға қажет етеді. Ауыл шаруашылық мақсатындағы жерлерді түгендеу жұмыстары жалғасатын болады. Рахмет, назарларыңызға.